Баршаңызға сәлем, менің YouTube арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен асқабақ пен еттен жасалатын жұмсақ, сочный, дәмді мясной пирогты бірге әзірлейтін боламыз. Рецепттің толық нұсқасын төменгі описание бөлімінен көре аласыз. Ең алдымен қаймағымызға разрыхитель мен тұзымызды салып араластырып алатын боламыз. Біздің массамыз көпіршіп, реакция жүретін болады. Содан соң жұмыртқамызды салып, кейін үстінен ерітілген сары майымызды құйып, үстінен алдын ала електен өткізілген ұнымызды аз-аздан сала отырып, қолға жабыспайтындай қамыр илейтін боламыз. Қамырымыздың бетін пищевой пленкамен жауып, 20-30 минутқа салмасын дайындап болғанша демалдырып қойып аламыз. Ал енді салмасына кірісетін боламыз. Пияз, асқабақ, картоплымызды алдын ала тазартып, майдалап кубик пішімде турап алатын боламыз. Достар, видеомды соңына дейін қарап, қазақша контенттің дамуына өз үлесіңізді қоса кетіңіз. Арнама жаңадан келген болсаңыз, каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыз. Барлығын видеодағыдай турап алғаннан соң, үстінен фаршымызды, тұзымызды, бұрышымызды салып, жақсылап араластырып алатын боламыз. Сонымен біздің салмамыз дайын. Ал енді қамырымызды жаятын боламыз. Мендегі рецепттен 2 пирог шығады. Сіздер ингредиенттерді азайтып, немесе көбейтіп, өздеріңізге ыңғайлы етіп жасай берсеңіздер болады. Қамырымызды орташа жұқалау етіп, жайып шығатын боламыз. Қамырымызды жайып болғаннан соң, табамызға пергаментімізді төсеп, жайылған қамырымызды орналастыратын боламыз. Мендегі пергамент қағазы антипригарный, май жағуды қажет етпейді. Пергамент қағазы міндетті емес. Болмаған жағдайда табаңызды майлап сала берсеңіз де болады. Ал міне мен қамырымның екінші бөлігінде жайып аяқтап қалдым. Енді арасына салмамызды салып, қамырларымызды біріктіріп, өз қалауымызша сәндеп, үстінен жұмыртқамызды жағып, күнжутымызды сеуіп, бетіне видеодағыдай кішкене тесікшелер кесетін боламыз. Сонда пирогымыз біркелкі әдемі болып пісіп шығатын болады. Енді 180 градусқа қызып тұрған пешімізге 40-45 минутқа пісіріп алатын боламыз. Міне менің дәмді, жұмсақ, етті пирогым пісіп шықты. Өз қалауыңызша кесіп, дастарханға ұсынсаңыз болады, ас болсын. Видеомды соңына дейін көргеніңізге рахмет. Сіздермен болған Ариана. Алдағы жаңа рецепттерімді біріншілердің бірі болып көргіңіз келсе, арнама тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдырып, қоңыраушаның белгісін баса кетуді ұмытпаңыз.